Қайырлы күн барлықтарыңызға. Мен Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектеп жатақханасының тәрбиешісі Мұмбекова Има Жандарбекқызы. Мен жатақханамыздағы шебер қолдар үйірмесін жүргіземін. Шебер қолдар үйірмесінің мақсаты баланың бос уақытын тиімді пайдалану, кез келген мата қиындыларынан кәдеге жаратып, іске асыру. Және де ата-бабамыздың ұрпақтан ұрпаққа келе жатқан осы қол өнерін дәріптеу. Тарих қойнауына көз жүгіртер болсақ, біздің ата-бабамыз көшпелі ел болған. Ол кездегі әжелеріміз, аналарымыз үй жағдайында өздерінің жасауларын, осында жастықтарын, көрпешелерін, басқа да ыдыс-аяқ салатын бұйымдарын құрақтан құрап тігіп отырған. Ол кездегі аналарымыз осы көшкен кезде малымыз аман келсін, басымыз аман болсын деген ниетпен құрақты құраған. Қазіргі заман талабына сай, әртүрлі мата қиындыларынан заманауи үлгіде бірнеше құрақтарды құрастыруға болады. Ол үшін бізге мынадай мата түрлерін таңдап алып, оны арнайы сызғышпенен өлшемдерін ала отырып, біз өлшеп, маталарды кесіп аламыз, дайындап. Сонан кейін барып, құрақтардың үлгілерін ала отырып, құрастыруға болады. Ең алдымен матаны алып, біз астар жағынан аламыз. Себебі матаның бетіне сызық түссе, ол тіккен кезде әдемі көрінбей қалады. Матаның астарынан біз 3 сантиметр етіп өлшеп аламыз. Мата кесіндерін дайындап алып, оның астына мынадай матадан бүгін матаны дайындап аламыз. Ол үшін ол негізгі матаның өлшемі 20-да 20 болу керек бізге. Яғни құрағымыздың да өлшемі солай 20-да 20 шығу үшін. Осы негізге біз отырғызып, бетіне тігу арқылы құрағымыз біздің әдемі шығады. Ол үшін астына қойылатын матаны да біз мынадай сырғанап кетпейтін матаны таңдап алуымыз қажет. Одан ары қарай матаны мінекей біз 3 сантиметр етіп ұзындығынан алдық қой, енді ортасындағысын біз және 3 сантиметр қылай қайырсақ кішкене шашы шығады. Сол шашыдан кесіп аламыз. Бірінші бастаған кезде екеуін бірдей етіп кесіп аламыз мінекей. Міне. Осы кесіп алған матаны бір-біріне беттестіре отырып, біз тура жаңағы алған матаны ортасын таңдап аламыз. Ортасын солай қойып, бір-біріне беттестіре отырып, міне, бастауын осылай бастаймыз. Бұл бізде қазір бастап жатқан құрағымыз ши құрақ деп аталады. Енді біз мұна ақ матаны қазір тігіп алдық, біз енді екінші жаңағы таңдап алған қызыл матаны осыған келесі бетіне, мінекей, келесі бетіне біз бұрыштама шығу үшін қызыл матаны беттестіріп тігеміз.
артық жерін біз кесіп алып тастаймыз. Енді бұларды біз біріктіру арқылы үлкен бұйымға айналдырамыз, айналдыра аламыз. Яғни, өзіміздің діттеген жаңа алдымызға қойған мақсатымызға осы құрақтарды біріктіру арқылы біз жетеміз. Мінеке қай жағынан әдемі түсет, сол жағынан ыңғайлап қойып, біріктіреміз біз бұл құрақтарды. Мінеке бұлай қоятын болса, бізде бір жастықтың көлемі шығып тұр. Жаңаға үй жағдайында диванға қойып, арқаға қойып демалатын. Ары қарай бұларды жалғастыра беретін болсақ, бізде әртүрлі бұйымдар шыға береді. Ата-бабамыздан келе жатқан осы құрақ өнерін, дәстүрімізді жалғастырып, ұмытпай, жаңарта отырып, ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп, насихаттау сізбен біздің құзырымызда. Назар салып тыңдағандарыңыз үшін рахмет.